Бұл кеше үйлері мерзімінде берілмегенде наразы болып аштық жариялауға ниеттенген Астанадағы Комсомол тұрғын үй кешенінің үлескерлері. Прокурорлар акция заңсыз деп ескерткеннен кейін полиция жасағы үлескерлерді автобусқа күштеп тиеген. Гүлмира Смағұлова сол кезде аяғыма зақым келді дейді. Палаткада отырғанбыз, ешқандай біз плакат шығарған жоқпыз. Митинг деген неміз, лозунгымыз болған жоқ. Біз келдік, палатканы құрдық та, аштық жариялаттық. Сол аштық жариялап палаткада отырғанбыз. Үн-түнсіз 4 собор келді, мен көтеріп автобусқа алып кетіп, автобусқа салып атқан кезде аяғымнан жарақат алдым. Полицияға күштеп жеткізілген 6 үлескер бар. Олардың біреуі акцияға қатысы жоқ болған үшін жазадан босатылған. 2 адамға ескерту берілген. Ал 3 адамның әрқайсына 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынған. Әкімшілік сот түн ортасына дейін созылыпты. Түнгі 1:30-ға шейін сот болды. 6 адамға. Вот, бізге решение принимать етті 6 адам. Алты келіншек қой енді, женщины, я бабушки в основном. Сол 6 адамға үшеуімізге міне штраф салды. 30% скидкамызбен, потому что біз бірінші рет вообще привлекались, бұрыннан ондай нәрсеге көрмегенбіз, енді осындай жағдай болды. Азаттық тілшілері полицияның әрекетіне байланысты пікір алу мақсатымен ішкі істер департаментіне бірнеше рет хабарласты, бірақ олардан жауап болмады. Ал кеше аштық жариялаушылардың әрекеті заңсыз деген қалалық әкімдік өкілі, олар шағымданған мәселе шешіледі, уақыт керек деген уәж айтқан. Қалалық әкімдік қазір басшылықтарының деңгейінде шешімдер қабылдап жатыр. Жаңа да кімдер прокурор түсіндіріп өтті, мен де түсіндіріп өттім. Аштық жариялаған үлескерлердің үйін Орда инжиниринг компаниясы былтыр аяқтауы тиіс болған екен. Компанияға тиесілі, құрылысы бітпеген кешендер саны 7. Ал оларға қаржы салған үлескерлер 2500 адам. Өркен Жоймерген, Тимур Айтмұхамбетов, Азат Ньюс.